Да что ж подарить, когда все дорожает? Так не подарить бы людям скидку. На бензин не могу. На доллары тоже. О, могу на рекламу. Народ, веселись, цена обвались до уровня трехлетней давности. Обвал цен на 20% на Рика ТВ, Актубы Радио и в газете «Эврика». С новым 2014 годом! Вот это меня занесло! Ассаламу алейкум. Эфирде тәуліктің түнгі жаңалықтары. Сіздермен бірге Азамат Әбілқайыр. Қызылорда облысында Сырдария өзені тасыған басты нүктелерде су тоқтатылды. Бұл туралы төтенше жағдайлар комитетінің ресми өкілі Руслан Иманқұлов мәлімдеді. Дарияның арнасынан асуына мұздың кептеліп қалуы себеп болған. Үйлерге су жетпеген. Өзеннің арнасын бекітуге ірі техникалар жұмылдырылған. Су тасыған жерлерге құм төселді. Қалпында келтіру жұмыстары жалғасып жатыр. Ауылдарға төніп тұрған қауіп жоқ. Сырдария ауданында төтенше жағдай жарияланған болатын. Бөгет бұзылып, 2,5 мың ауыл шаруашылығы жері су астында қалды. Кабулдағы ланкестік кезінде қаза тапқан қазақстандық жігіттің атанасын алдап кеткен алаяқ ұсталды. Бұл туралы қазақстан хабарлайды. Алаяқтың аты жөні бірден анықталған. Қазір қылмыстық іс бойынша тергеу жүріп жатыр. Күдіктіге қатысты алаяқтық бабымен тағы бір қылмыстық іс қозғалған. Естеріңізге сала кетейік, 21 қаңтар күні астаналық кәсіпкер Ерлан Жампейісов Ауғанстанға іссапармен барған. Қонақ үйге ланкестер жасаған шабуыл кезінде қаза тапты. Оның денесін елге жеткізді. Кызып беруге көмектеспек болып, туыстарынан 500 мың теңге алған ер адам сол күйі ізін суытқан. Кәсіпкердің денесі сыртқы істер министрлігінің көмегімен елге жеткізіліп, 27 қаңтар күні жерленді. Қарағандыда жаппай сары аурумен ауру дерегіне байланысты қылмыстық іс қозғалды. Бұл туралы BNews сайты хабарлайды. Іс санитарлық ережелер мен гигиеналық талаптарды бұзу бабымен қозғалған. Санитарлық дәрігерлердің пікірі бойынша ауру тараудың негізгі себебі инфекция жұқтырғандар үйде жасалған сусынды ішкен. Сонымен қатар азық-түлік сатушы жеке кәсіпкерлер тексеруге алынған. Сары ауру анықталған 69 баланың 20-сы жазылып ауруханадан шығарылды. Төрт ағайындыға қатысты сот отырысы жалғасып жатыр. Облыстық қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотына барлық сотталушы жеткізілді. Бүгін екі куәгер тыңдалды. Төрт ағайындыға қатысты кезекті сот отырысында бүгін куәгерлер тыңдалды. Екі куәгерде 2014-2015 жылдары Байғанин мен Кенгеақтан мұнай тасыған көлік жүргізушілері. Сотталушылар Бағлан Үмбетов және Саясат Дүсіповпен телефон арқылы байланысып отырған. Екеуі де жұмыссыз. Куәгерлердің бірі 65 жастағы Ережеп Абдамбеков. Байғанин мен Темір аудандарына мұнай тасымалдайтын көлікпен 12 рет барып келген. Осы аралықта нені не үшін тасымалдап жүргенін білмепті. Жұмыссыздықтан такси айдап жүрген Ережеп Абдамбеков көлігіне отырған жолаушыға жұмыс қажеттігін айтады. Кейін оған Бағлан Үмбетов танысы арқылы шыққан. Осы ісі үшін бір жыл үш айға сотталған. Байғанинге 2014-те барып тұрсыз. Иә. Не тиіп атқанын білесіз? Не тиіп алып келдіңіз? Білсем мен бармас едім оған. Білмегеннен кейін енді ол кезде кредит болды мойнымда, не болды, терезім бағын жұмыс істедім. 23 күн екі рет бардыңыз. Екі рет бардым. Сосын ол алып келгеннен кейін оны мында қай жерге түсірдіңіз? Мен түсіргенім жоқ. Менің жұмысым только барамын, келем, стоянка тастап кетемін, болды. Басқа ол түнімен жүрген адам, ол күндіз жұмыс істеуге мүмкіншілік жоқ. 23 тонналық КамАЗ көлігін басқарған, мұнай тасымалдаған уақытта жолда ешқандай кедергіге ұшырамапты. Тек 2015 жылы қала шетіндегі 41-ші разъезде тәртіп сақшыларына ұсталғаннан кейін бұл жұмыстан кеткен. Куәгерді судья, мемлекеттік айыптаушылар мен қорғаушылар, тіпті сотталушылар да сұрақтың астына алды. Сені сұрайтын білмедім, әлі біліп кеткен адам жоқ, бір адам білген жоқ осы уақытқа дейін. Мен танисың ба, еркінде біреу сені сұрап, ақша сұрап, қорқытып, алып барып, айтып, менің атынан келді ма біреу саған? Құдай сақтасын, келген жоқ. Келген жоқ па? Жоқ. Еркінге тасып жатырмын, мына еркінге кетердім ау дейтін деп. Мен әкелдім, еркін... бір адамға тасыдым, болды. Да? Бір адамға тасыдым, әкеліп қоямын, ол ар жағын не істейді, не қояды, кімге сұтап? Мен
Мен регресті қосынды, бүгін нуайыпты қосынды, дым қалдырмай қосынды. Ешқандай қатынасын жатырмай үшінді бір жылансын. Ешкім білмей көрген жоқ, білмей нешін жатқан бөлін. Ауру бақы жатын бір пакет табылеттің бар қасында. Мен сені сұрап тұрмын, сен жақсы қойу айтып астыңдан менің бәрін. Ан жақ, ащы көл, түші көл, сөзі. Сосын сұрақ қойу атында, ка вадет сияқты емес, сен бір қақ бұтты бұрып. Бізде директор сияқты, директор ма да қалды сені. Жарайды, осын сұрайын деген, танымайсың мені, ешкім қорыққан жоқ, білмейсің. Екінші куәгер Михаил Кажуховский, 38 жастағы жігіт те Байғанинмен кенге ақтан мұнай тасыған. Көлігіндегі ұрланған мұнай екен білмейтін болып шықты. Ол Бағлан Үмбетов және Саясат Дүсіповпен бірге жұмыс істейді. Айдаған көлігінің еш құжаты болмаған. Көліктің кімге тиесілі екенінен де бейхабар. Аудандардан келгеннен кейін көлікті Ақжар қалалық сүт зауыт аудандарына 41-ші разъезге тастап кеткен. Көлікпен тек түнде жүрдім. Адамдар күтіп алатын. Яғни Байғанинге жеткеннен кейін саясатқа хабарласам, ол көлік күтіп алатынын айтады. Көлікпен адамдар күтіп алды. Оларды танымаймын, танысқан емеспіз. Олар арнайы киімде бетпердеме жүрді. КамАЗ толтырылып жатқанда мен көліктен түспеймін. Тек жеткізуші болдым. Көлікті Ақтөбеге жеткесін 41-ші разъезге тастап кетем. Еркін Ізбасар Михаил Кажуховскийден де оның қысым көрген, көрмегенін сұрады. Мені зовут Еркін Ізбасаров. Там сидит Аухат. Слышал когда-нибудь? Нет. Кто сказал? Не знаю, ваш начальник. Нет. Не знаешь? Не знаю, если ты раз. Да? Никто не наезжал тебе? Нет. А? Нет. Ты нефть откуда нет. возил? А? Откуда возил нефть? Диак. А Байган не возил? Байган дворец в 14 году делал. Да. Нефть, да? Да. Или вода там? Не знаю, что загрузил. Не знаю, да? Не знаю. Ну, деньги не просил, никто не пугал, не наезжал нет. тебя? Нет. Не знаешь меня? Аухат не знаешь халива? Нет. Все, полно. Следующий раз показать, научись хорошо. Көлік жүргізушілері мұндай қадамға шарасыздықтан бардық деп отыр. Отбасын асырайтын ақша қажет болғандықтан арам ойсыз жұмысқа кіріскен. Әр рейс сайын Бағламен саясаттан 20 мың теңге алып отырған. Төрт ағайынды қылмыстық тобына қатысты сот отырысы қараша айынан бері әлі жалғасып жатыр. Әсел Салимова, Сергей Калашников, Тәулік. Ақпанның 6-сында облыста қадағалаусыздық жедел алдын алу шарасы басталды. Ақпанның 10-на дейін жалғасады. Осы аралықта кәмелетке толмағандар ісі жөніндегі инспекторлар күшейтілген тәртіпте жасөспірімдерді бақылауға алады. Үй аулалары саябақтарда ойын сауық нысандарында рейдтер өтіп жатыр. Шараны өткізу барысында қазіргі таңда Ақтөбе облысының аумағында 134 әкімшілік құқық бұзушылық анықталды. Сонымен қатар оның ішінде 84 кәмелетке жасқа толмағандар ішкі істер бөлімінің басқармасына әкелінген болатын. 64 кәмелетке жасқа толмағандар, яғни түнгі мезгілде жүрген кәмелетке жасқа толмағандар анықталып, жұмыстар жүргізілуде. Қазіргі таңда Ақтөбе облысының аумағында ювеналдық полиция қызметкерлерімен рейдтік жұмыстар жүргізілуде. Ойын сауық кешендерін қараймыз. Көше аулаларын, сонымен қатар саябақтарды аралап, рейдтік жұмыстар жүргізілудеміз. Ал абайлаңыз жаяу жүргінші акциясы 5-ші ақпаннан бері өтіп жатыр. Ақпанның 10-на дейін жалғасатыны жедел алдын алу шарасы барысында 3 күн ішінде 1100 жол қауіпсіздігі ережесін бұзу дерегі анықталған. 5 көлік жолдың қарама-қарсы бағытына шығып кеткен. 28 адам көлікті мас күйінде айдаған үшін тоқтатылған. 210 жүргізуші жылдамдықты шамадан тыс арттырған. 40 жүргізуші жаяу жүргіншіге жол бермеген үшін әкімшілік жауапқа тартылды. 283 жаяу жүргінші жолды белгіленбеген жерден кесіп өтіп, айыппұл төлеген. Бүгін қала әкімі жанындағы құқық бұзушылықтың алдын алу мәселелері жөніндегі комиссия отырысы өтті. Жиынға қала әкімі аппаратының өкілдері, білім бөлімі мен ішкі істер басқармасының басшылары қатысты. Шаһардағы қылмыстық ахуал туралы айтылмас бұрын ведомство аралық комиссиядағы кемшіліктер сөз болды. Комиссияның мүшелері былтыр толық нақтыланбаған, шығарылған шешімдер орындалмаған. 10 тізімнен тұратын кемшіліктер бар. 10-ға жақын. Оның көбісі қызметкерлердің өзінің жұмысын өз деңгейінде өткізбей жатқандығы. Біріншіден бала комиссияның құрамы өз кезінде ауысмайды. Екіншіден комиссияның отырысы 90-ына кемінде бір рет болу керек. Керек кезде шұғыл мәселелер бойынша ол жиі тез-тез жиналып тұруымыз керек. Ал бізде, мысалы, былтырғы жылы екі отырыс отырды. Сулайман Өтегенов? Үшеу?
Үшеуінде өткізген кезде, бізде біріншіден қаулысы сол тәртіпке сай жасалмаған, кейбір жерлерде қол қойылмаған. 2017 жылы қаламызда тәртіп сақшылары 721 әкімшілік құқық бұзушылықты анықтаған. 2600-ден астам ұсақ бұзақылық жасалып, 455 қоғамдық орындарда өзге адамдарға тиісу жағдайы тіркелген. Қалалық ішкі істер басқармасы жергілікті полиция қызметінің бастығы Қанат Әлиевтің сөзінше, автокөліктерді тонау тоқтамай тұр. Көбінесе ұрлық күндіз мекемелердің алдында тұрған көліктерде жасалады. Мұндай қылмыстар 11-12 шағын ауданда орталық базар маңында Шерняз, Қонаев, Рысқұлов көшелерінде жиі тіркеледі. Өңірімізде террористік тұрғыдан осал нысандар бар ма? Олар қалай қорғалуы тиіс? Бүгін Ақтөбеде осы тақырыпқа арналған жиын өтті. Құқық қорғау органдары қызметкерлерінің қатысуымен өткен шараға қаладағы ірі сауда нысандарының басшылары шақырылған. Жанарда атқызы баяндайды. Террористік тұрғыдан осал қорғалған нысандарға мектептер, балабақшалар мен ірі сауда орындар жатады. Бұл нысандар міндетті түрде қоршалып тұру тиіс. Бақылау өткізу пункті болуы керек. Бейнебақылау камералары түгелімен жұмыс істеп, орталықтандырылған бақылау қызметіне қосулы болғаны жөн. Алайда бұл талаптарды орындамаған нысандар бар. Заңды жоғанда үкіметтің қаулысы бар. 191-ші қаулы. Сол қаулыға сәйкес олардың жаңағы оны паспорты болу керек. Осы террорға қарсы именно антитеррористік паспорт дейді. Сол паспорт бойынша соның жоқтығына және видео камералардың жаңағы сақтау мерзімі 30 күннен асу керек. Сонда олар сақталмаған болады. Иә, сақталмаған ол келмейді қазір сол. Неге бойынша? Бақтым бойынша. Паспортты қалай алады олар? Паспорттың жаңағы несі бар, үлгісі бар. Үлгісі бір былтыр жеткізілді бәріне. Ол жаңа постановление жаңағы неде тұр ғой. Постановление көрсетілген бәрі бойынша. Сосын бізге соның паспорттың жаңа көшірмесін біздің департаментке тапсыруға керек. Өңірімізде террористік тұрғыдан осал қорғалған 800-ге жуық объект бар. Былтыр тәртіп сақшылары мен ұлттық қауіпсіздік қызметінің өкілдері бұл нысандарды тексерген. 100-ге жуық кемшілік анықталды. 34 нысанның басшысына 14 миллион теңгеге айыппұл салынды. Видео камерасы бар, қанша ішінде этаж бар үйдің ішінде, зданиенің ішінде. Қанша терезе бар, қанша запасной выходтар бар деген, соның бәрін көрсетіледі соның үшін. Бұл негізі көбіне адам көп жиналатын жер емес пе? 200 адамнан асса, сол қатысы сол объектте ұлттық қауіпсіздікке кіреді. Қандай объектілер? 200 адамнан. Бүкіл мына қала школды, қаладағы мектептер, балабақшалар, мына үлкен жаңағы сауда орындары және мынандай үкіметтің нелері. Халық көп шоғырланатын нысандар топқа бөлінеді. Сауда нүктелері мен базарлар бірінші топқа енгізілген. Бүгінгі шараға арнайы шақырылғандардың ішінде тұрғындар қалашығы базарының қожайыны да бар. Кәсіпкердің айтуынша базарда 12 күзетші бар олар. 3-3-тен кезекке шығады. Әр нүктеде түсірілетін бейнекамералар талапқа сай. Базарда көбіне ұрлық, бұзақылық сынды құқық бұзушылықтар болып тұрады. Оларды күзетшілер бақылау камерасы арқылы әшкерелейді. Бізде бақылау камералары орнатылған, сосын соған байланысты жаңағы адамдар жұмыс істейді. Енді осы уақытқа дейін ондай жағдайлар, қауіпті жағдайлар болған жоқ. Енді ұсақ түйек ұрлық деген заң бұзушылықтар болады. Енді терактіден сақтану үшін бәріміз бірге оны жұмыла жұмыс істеуіміз керек қой. Жалғыз бір адам бір мекеме болмайды. Полиция, КНБ, бүкіл құрылымдар, бүкіл құрылымдар, бүкіл халық болып жұмыс істеу керек қой. Ел тыныштығы өзімізге керек қой. Лаңкестік тұрғыдан осал нысандардағы қауіпсіздік деңгейі өткен жылдан бері қатаң тексеріле бастады. Оған 2016 жылы 5 маусымда болған теракт себеп. Мәселен, содырлар басып кірген қару-жарақ дүкендерінің қауіпсіздік деңгейі төмен болған. Мамандар дабыл жүйесі немесе бақылау камерасы дұрыс істемейтін нысандарға былтыр да ескерту жасаған. Жанар Датқызы, Мирлан Аманжолов, Тәулік. Аймақтардың ынтымақтастығы жер қойнауын пайдаланушылардың сатып алуларындағы жергілікті қамтуда дамытудың негіздері. Осындай атаумен бүгін Ақтөбеде өңір аралық форум өтті. Атырау, Орал, Маңғыстау мен Қызылордадан келген кәсіпкерлер және ақтөбеліктер өз өнімдерін көрмеге қойды.
Батыс өңір мен Қызылорда және Алматы облыстарынан келген кәсіпкерлер бүгін Нұр Отан партиясының облыстық филиалы ғимаратында бас қосты. 45 кәсіпорын өз өнімдерін арнайы көрмеге қойды. Барлық салаға қажетті тауарлар бар мында. Хуайю интернационал Қызылордада компаниясы мұнай химия реагенттерін шығарады. Мұнай құрамындағы су мен тұзды ажырататын өнім жасайды. 2009 жылы жұмысын бастаған кәсіпорынның өнімдері Қызылорда, Маңғыстау облыстарында сұранысқа ие. Мұнай химия реагенттер шығарамыз. Бүткіл линейка бар бізде, демульгатор, ингибитор коррозии, ингибитор соли отложений, бактерицид, коагулянты, флокулянты. Су ажыртуға, дұз ажыртуға, мұнай дайындау, айдауға ажыртуға. Ал алматылық графика М жауапкершілігі шектеулі серіктестігі елде теңдесі жоқ картридждер шығарады. Өнімдері Алатау сауда маркасымен шығарылатын зауыт 2011 жылы ашылған. Былтыр Алматы қаласынан екінші зауыт салыпты. Картридждері жоғары сұранысқа ие. 130-ға жоқ өнім өндіреді. Біздің товарымыз өте маңызды. Әр салада қолданатын товар деп есептейміз. Әрине, ерекшілігі өзіміздің Қазақстанда шығарылатын 76%-ға Қазақстанның жасалған пайыздығы бар. Сондықтан осы өңірге, Ақтөбе өңірінде де Қазақстанның Самұрық-Қазына холдингінің бүкіл компанияларының біз сұрықсер поставщиктарымыз. Аймақтардың ынтымақтастығы жер қойнауын пайдаланушылардың сатып алуларындағы жергілікті қамтуды дамытудың негіздері атты форумның көрмесін облыс әкімі Бердібек Сапарбаев пен энергетика бірінші вице-министрі Мұхамбет Досмұхамбетов аралап көрді. Жергілікті және өзге өңірден келген кәсіпкерлермен тілдесіп, мәселелермен ұсыныстарын тыңдады. Ақтөбеде арнайы көліктер шығаратын зауыт мамандары өз өнімдерінің Қытай тауарларына қарағанда арзан екенін айтты. Ал өңірімізге арнайы техникалардан гөрі ауыл шаруашылығы техникалары қажет. Нам надо делать не только такие самые. Өнімнің сапасы мен бағасы көңілден шықса, тракторларда аймақты алуға тырысамыз. Бізге ауыл шаруашылығы техникалары керек. Одан бөлек ауыл іштерін тазартатын кішкентай коммуналдық техникаларды да шығару керек. Әзірге ауыл шаруашылығы техникаларын Ресейден алдырамыз. Кейін отандық тауар өндірушілерінің беделін арттырып, өнім сапасын жоғарылату, әріптестік орнату мақсатында жиын өтті. Өңірімізде құрылыс материалдарын шығару өндірісі жақсы дамып келеді. Метал мен цементтен өзге құрылыс материалдарының 85% аймақта шығады. Ең біріншіден осы ақтөбелік тауар өндірушілерді кәсіпорын, кәсіпкерлер, компанияларды қолдау мақсатында жұмыс жасап жатырмыз. Оны енді өздеріңізге әріптестерменен сөйлескен кезде білген боларсыздар. Жалпы енді Ақтөбенің қандай өңір екендігін, қандай экономикалық бағытта дамып жатқанын, қандай тауарлар шығаратын жаңа мынау кішігірім жасалған көрмеден көрдіңіздер. Жер қойнауын пайдалану үшін мүмкіндіктер көптеп жасалу керек. Ел экономикасы үшін пайдасы мол. Я считаю мое глубокое убеждение, что казахстанское содержание – это неотъемлемая часть. Жер қойнауын игеру ел экономикасы үшін пайдалы, салық арқылы бюджет толғады. Жаңа жұмыс орындары ашылып, халыққа пайдасы тиет. Қазақстанда жасалған өнімдерді көбейтуіміз керек. Мысалы, Ақтөбе Атырау Астрахан тас жолының құрылысы басталады. Жұмыс көлемі үлкен, ал құм қиыршықтас аз. Сондықтан осындай дүниелерді қолға алуға болады. Форум кезінде жер қойнауы және жер қойнауын пайдалану туралы жаңа кодекс түсіндірілді. Мамандардың сөзінше енгізілген өзгерістердің кәсіпкерлер үшін тиімді тұстары көп. Әсел Салимова, Сергей Калашников, Тәулік. Тәуліктің түнгі жаңалықтары осымен тәмам. Аман сау болыңыздар.